Бүгін Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорының ұйымдастыруымен Қытайдың Гонконг қаласында Қазақстанның инвестор күні өтті. Еліміздегі инвестициялық мүмкіндіктер жария етілген жиынға ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов, Астана халықаралық қаржы орталығы басқармасының төрағасы Нұрлан Құсайынов та қатысты. Толығырақ келесі материалда. Ұлттық әл-ауқат қоры ретінде Самұрық-Қазына компаниясы жекешелендіру бағдарламасын белсенді түрде іске асырып отыр. Қор 200-ден астам активті бәсекелестік ортаға шығарады. Самұрық-Қазына үш ірі компаниясын жақын арада IPO-ға шығармақ. Олар Air Астана, Қазатым Өнеркәсіп, Қазақ Телеком компаниялары. Шара барысында Азия Тындық мұхиты өңіріндегі инвесторларға Қазпошта, Қазақстан темір жолы, Таукен Самұрық секілді басқа да компаниялардың мүмкіндіктері таныстырылды. Біз енді ол ұлттық компанияларды 100% сатайық деп отырған жоқпыз. Біз бұл компаниялардың миноритарный пакет дейді, 25%-ға дейін сатуға ынталымыз қазір. Оның мақсаты тек қана біздің елге үлкен-үлкен халықаралық компаниялардың инвестициясын тарту емес, сонымен бірге олардың технологиясын, білімін, басқару жүйесін тарту болып табылады. Самұрық-Қазына қоры бүгінде компанияларды операциялық басқарудан бас тартып, стратегиялық холдинг және белсенді инвестор моделіне көшкен. Қытай Қазақстанның ең ірі сауда серіктестерінің бірі. Осы күнге дейін аспан асты елі Қазақстанға 40 миллиард доллар инвестиция құйған. Бір белдеу бір жол бастамасының арқасында Қытай мен Еуропа арасындағы жүк ағынының 8%-ға жуығы қазақ елі арқылы өтеді. Біз Еуразиялық экономикалық одақ нұрлы жол бағдарламасы, бір белдеу бір жол атты Қытайдың бастамасы бар. Осы үш жобаны түйіндестіруге күш салуымыз қажет. Шара барысында қор өкілдері азиялық инвесторлармен бірнеше кездесулер өткізді. Индира Жылқайдарова, қорытынды жаңалықтар.